жапандағы жалғыз үйдің түпкі бөлмесінде жарық әлі өшпеген қара суықта қысыр биені іздеп кеткен әкеме алаңдап әр нені ермек қылып отырған шешем байғұс мені қайта қайта далаға шығып маңайдан бөтен дауыс бөгде мал көрінбей барлап қайтуға жұмсаумен болды құшағын алып маңдайымнан құшырлана ескеп отырып көзіне жасалады. жасқа булыққан мұрнасынан шыққан сөздер 12-дегі маған еш түсініксіз еді мен тек анам жылаған соң үзік үзік жас шығарып отырдым мен анамды жұрт балалары секілді еміреніп сағынып ерекше жақсы көре алмаппын ғой өтірік өксіп ұйықтап та кетіппін кенет шешем мені жұлмалап оятты таң бұзарып келе жатыр екен түспен пен ортасында тұрған мен оның сөздеріне түсініп болмадым бар түсінгенім сыртқа шық болды марқұм атамнан қалған ескі гүпәйкені үстіме іле салып далаға шықтым торайғыр жер теуіп кісінеп тұр екен түсінбей қалдым аты үйдің артында тұрса әкем қайда Жан таласа үйге кірдім апа әкем қайда қайдасы несі сені соны қарап кел деп жіберіп тұрған жоқпын ба кісінеп тұрған не жылқы кісінеген әкемнің аты ері жоқ шылбыр үзілген мен шешіліп кеткен екен десем сонда әкем қайда есімді жинап ала қойдым жо жоқ бұл ұйқыдан оянып ес жинау емес бұл он екімде өзімді алғаш рет жігіт сезінуім еді бір үйдегі үш баланың үлкені болсам да мен өзіме жауапкершілігі бар ертеңінен үміт күттіретін адам ретінде сонда ғана қарадым анам мені киіндіріп әлек бірақ мен қайда бармақпын әкемді іздеуге екені түсінікті ғой бірақ қайдан тураайғыр бұрынғыдай әкемнен басқа адамды жанына жолатпайтын әдетінен тайыпты бүгін жануардың бұл мінезі мені таңыр да тамсандырды тез ұстап алып әкеме қаладағы достары сыйға берген қымбат ермен ерттедім де тартып кеттім қайда барарымды да білмеймін төбе төбені қуалап қарайғаныз іздеп жүрмін әйтеуір адам ойы не деген жылдам еді әкеме бірдеңе болсашы. әкемді таба алмасамшы сондағы сіздер әлі пәк деп қабылдайтын баланың ойын білесіз бе мен бұрыннан қызығып жүрген қазір астымда жорғалап келе жатқан әйгілі торымен қымбат ерді өзімнің меншігім болатынына іштей бір қуаныш сезіндім сосын ше сосын мына жылқының иесі мен болып шыға келмеймін бе құдай ау сананы тұрмыс билейтіні осыдан ақ белгілі ғой не деген оңбаған едім өзіммен өзім жеркеніп кеттім осылай өзіммен өзім іштей тайталасып келе жатқанда Торат ат тағы кісінеді ұзақ әрі ащы кісінеді денем мұздап қоя берді қамшылай төбеге көтерілдім ештеңе көрінбейді торы күншығысқа қарай тағы кісінеді солай жүрдім Бұн меніңнен өте соққан күздің қара желі сонау бір алыс жақтан бір сасық иісті мұрныма тықпалап әлек санам бұл иістің не екенін қайдан шығып жатқанын түсінсе де ақылым мойындамады Торат сайдың бойын қаумалап өскен қалың қарағанды екіге жара жүріп келе жатып жын көргендей үркіп кетті әудем жерде бір жеңгі сөзілген ертоқым қалыпты мен жын көргендей қаттымда қалдым сол жерді айнала шапқылай беріппін торы да болдырып, өзімде алқынған соң әлгі иісті қай беттен жатқанын жоруға көштім бағыт тапқандай сандалып жүре бердім айдалада меңіреу тыныштық адамды жынды қылады екен ау біреудің даусы естілгендей болады да құлақ түрсең жел ысқырғынан өзге ештеңе естілмей тына қалады мен осылай ұзақ жүрдім әудем жерде бірдеңе елестегендей болды соған қарай жүрдім келдім де мелшиіп тұрдым да қалдым шоқ қараған үстінде әкем жатыр осы жаққа кетіп қайтпай қалған сол болған соң ғана әкем дедім әйтпесе киімінен де бет әлпетінен де жапанда жатқан бұл адамның кім екенін ажыратып білу мүмкін емес еді ат үстінен қалай түсіп жанына қалай ұшып барып еңкілдеп жылап құшақтап отырғанымды өзім де байқамай қалдым он екі жасар бала әкесінің өлетінін қайдан білсін менің бұл әлемге бұл әлемнің маған көктейін ғада кереге месекенін сонда алғаш түсіндім даланы басыма көтере еңкілдедім тіршіліктің бәрін жек көріп кеттім тасқа басымды бір соғып жанына сұлай кеткін келді құшақтап жылап жатырмын жылап жатырмын бұл менің соңғы рет жылағаным еді бұған дейін еркелікке салып қайдағы бір болмашы жайтқа бола өкпелеп жас шығарудың жылау емес сонда ұқтым мен енді жыламасқа серт еттім бұған дейін де талай серт етіп соңынан айнып қала беретінім бар еді бұл жолы олай болмасын және ұқтым жасымды көрсетсем айдаладағы біреу тұрмақ өзімнің ет жақындарым мені жалмап жеп қоятынын шешемнің түнде маған айтқаны осы екенін енді түсіндім мен әкемнен қалған тізгінді қолым алып анам мен екі бауырыма қорған болатын бала бола тұра еркек деген атақтың тұғырына жаңа мінген тағдырдың зұлмат ойынның арқасында еркек болып шыға келдім мен бәрін мойындадым мойындадым да бір ақ сәтте ер жетіп шыға келдім есік алды қараң құраң еткен адамдар екен бәрі жанталаса жүгіріп келіп қасқыр шапқан табындай азынап мені бөлек торны бөлек әкетті сорлы балай, әкесінің өлгін тауып әкелген қандай ауыр десеңші әкең бізді тастап кетті дегенде мен әлгі әйелдің бетіне бажырая қарадым құдды бір әкемді сол өлтіргендей бар қаһарымды төге тік қарадым ол жанарын тайдырып кетті. шыдамады сонысымен менің енді бала емес екенімді дәлелдеп берді әкем бізді тастап кеткен жоқ әкем мені орнына қойып кетті мен айнал айналсоқтап жүрген әйелдерге барлай бір қарап өттім де анамның жанында болыңыздар мен үлкендерден жөн білейін деп сыртқа шығып кеттім топталып алып манағы әйелдер айтып жатқан әңгімені айтып тұрған еркектердің жанына кеудемді тіктеп екі қолымды қалтамда ұстап әкемнің жүрісіне салып маңғазданып қосылдым бұлар да мені күтіп тұрғандай соятын малдың қамын қазылатын жердің қай тұстан болатынын сұрап ақылдаса кетті мен бұл сұрақтарға бағана денені алдыма өңгеріп әкеле жатқан жолда жауап тауып қойғанмын денедеймін себебі әкем сұлық түсіп аяныш білдіруді талап етпейтін биік еді ал мыналар жуып ақыретке орап жүргендері дене ғана мен солай шештім мен солай шешім қабылдау үйрендім мен осылай ер жеттім, мен осылай сезімсіз суық адамға айналдым сол түні ауыл иттері ұзақ ұлыды